Биыл өңірде 502 іскержан өз бизнес жобаларын жүзеге асыру үшін жалпы құны 1 миллиард 847 миллион теңге көлемінде қаржылай қолдауға ие болды. Жаңадан 274 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 36 жоба қолға алынды. Бұл туралы облыстық Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының мамандары баспасөз мәслихатында баяндады. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының міндеті іскержандардың құқығын қорғау және қолдау көрсету, әкімшілік кедергілерді жою. 5 жыл ішінде 25 мыңға жуық өтініш қаралып, соның 40%-дан астамы оң шешімін тапқан. Биыл облыс бойынша кәсіпкерлердің 130 миллион теңгені құрайтын мүліктік құқықтары қорғалды. Бастау бизнес жобасы кеңге қанат жайып келеді. Статистикаға сүйенсек, өңірде бизнес ашуды көздеген әрбір үшінші адам қаржылай қолдауға ие болған. 2016 жылы бизнес омбудсмен институты енгізілуіне орай бизнесті қорғау жүйесі айтарлықтай күшейді. Елімізде кәсіпкерлік көкжиегін кеңейтуге ерекше екпін берілуде. Биыл елбасы жолдауына сәйкес қосымша 780 миллион теңге бөлінді. Ал келер жылы бұл бағыттағы қаржы 2 миллиард теңгеден асады. Бизнес жобаларды қаржыландыру бойынша Батыс Қазақстан облысы республикада көшбасшылар қатарында. Отандық тауар өндірушілерді қолдау мақсатында жергілікті кәсіпкерлер палатасы облыс әкімдігімен бірлесе арнайы комиссия құрған еді. Жүйелі жұмыстар нәтижесінде мердігерлерге құны 2,1 миллиард теңге болатын отандық өнімдер ұсынылды. Сонымен қатар ең басты мәселе бүгінгі күні Батыс Қазақстан облысында мемлекеттік органдар тарапынан 27 консультативті кеңесші органдар құрылған. Яғни осы 27 консультативті кеңесші органдарда кәсіпкерлерді қатысты сұрақтар қаралады. Осы барлық 27 кеңестің құрамында бүгінгі күні 50%-дан астамы бизнес өкілдері. Ал мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 36 жоба қолға алынған, сондай-ақ туризмді дамыту, оқушыларға кәсіби бағдар беру, салалық ассоциацияларды құру және бизнесті қолдаудың басқа да басым бағыттары бойынша іргелі жұмыстар атқарылуда. Еркебұлан Смадияров, Рүстем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.